Солтүстік Қазақстанда тау-кен байыту комбинатында еңбек етіп жүрген 500 адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Бірнеше күннен бері кәсіпорындағы тіршілік тоқтап тұр. Оған жергілікті полиция қызметінің аталған компания көліктерінің жүк тасымалдауына тосқауыл болуы себеп. Әділдік іздеп талай мекеменің табалдырығын тоздырған жұмысшылар мемлекет басшысына хат жолдамақ. Абухов әлемдегі бірегей кен орнына саналады. Мұндай қазба байлықтары еш жерден табылған емес. Титан циркони өндіріледі. Шикізат негізінен экспортқа шығарылады. Бұған дейін жұмысы қайнап жатқан кен орны қызметін жоспарсыз қайта тоқтатуға мәжбүр. Себебі шикізатты кәсіпорын аумағынан шығарған бойда тәркілеп жатыр. Сыртта құқық қорғаушылар торуылдап жүр. Нам кто дал нам постановление на арест? На какой арест? Груза. Одна арест поставила. Он сейчас стоит, понимаете? 80 тонна циркони концентрат салынған мына қаптар теміржол арқылы Ресей мен Қытайға экспортталу тиіс еді. 17 миллион тенген товары полиция бөлімшесі ғимаратының сыртында қаңтарылып тұр. Екі күн бұрын жүк затты айғақ ретінде тәркіленген. С 3 июня на каждодневной основе... 3-ші маусымнан бері күн сайын біздің жүк тасымалдайтын көліктер тоқтатылады. Себебі түсіндіріліп жатқан жоқ. Алдыңғы күні түнде полиция концентратты алып қойды. Біз теолайынның емес өзіміздің мүлікті шығарып жатырмыз. Оның барлығын дәлелдейтін құжаттар бар. Оған ешкім қараған жоқ. Бірақ серіктестік директорының уәжіне құлақ асып жатқан құқық қорғаушы жоқ, бас салып жаппай ұстап жатыр. Жүргізушілер мүліктің теалайынға емес, Абуховский ГОК серіктестігіне тесілі екен растайтын құжаттарын көрсетсек те, назарға алмайды, заңсыз тоқтатуды доғармай жатыр деп ашулы. Тіпті мамандар концентратта ашық аспан астында сақтауға болмайды, ауада радиоактивті элементтер таралатын айтса да ескеріп жатқан жоқ. Келеровка ауылына жиналған жұрт полициядан тәркіленген жүкті қайтарып беруді талап етті. Өткені былтыр осылай 100 тонна концентрат тәркіленген екен, бірақ әлі күнге кері қайтарылмаған. Комбинаттағы жағдай жуық арада түзелмесе, жарты мың жұмысшы осы айда жалақсыз қалуы мүмкін. Жұмыссыз қалғым келмейді менің. Жалақым 260 мың айналамын. Айна 10-ына бері 25 мың ертең жұмыс тоқтап қалса, мен білмеймін қайда барамын. Баламды қалай асыраймын. 2017 жылы осында келгенде мында сіздер көрсеңіз, мынаның ішінде не болған? Мынаның ішінде сау ештеңе болған жоқ. Соның бәрін осы халық істеді ғой, өз қолдарымен, өз миларымен. Қазір міне Құдайға шүкір 500-ден, 600-700-ден жалақы алады кісілер. Ертең мынаның бәрі жабылады. Қайда барамыз біз? Абухов тау-кен байыту комбинаты серіктестігі жалақы көрсеткіш жөнінен облыс бойынша бірінші орында тұр. Алайда 500 адам күн сайын жұмысқа үмітпен келіп, үйге үреймен қайтады. Өйткені осындай кедергілердің кесірінен кәсіпорын жабылып қалуы мүмкін. Эльмира Каленова, Рустам Тілеужанов, Қазақстан ұлттық арнасы. Бұл мәселеге қатысты Тайынша аудандық полиция бөлімі бастығының орынбасары Қанат Қасенов жауап беріп, алдымен тәркіленген айғақ заттардың қай кәсіпорынға қарайтынын анықталатынын айтты, кейін ғана шешім шығарылмақ.